Сәлеметсіңдер ме балалар? Менің аты жөнім Мұсабекова Алуа Талғатқызы, Бимен Дамалбеков атындағы Тірек мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ерте дүниедегі халық астрономиясы. Ең бірінші сабағымызды бастамас бұрын мына сұрақтарға жауап берейік. Бір жылда неше тәулік бар? Бір жылда әрине 365 тәулік бар. Келесі сұрақ. Күн жүйесінде қанша ғаламшар бар? Күн жүйесінде 9. Өте дұрыс айтасыңдар. 9 ғаламшар бар. Келесі сұрағымыз. Жердің серігі қалай аталады? Оны барлығымыз білеміз, жер серігі ай. Тамаша. Келесі сұрағымыз, соңғы сұрақ. Жердің қай жерінде ең ұзақ тәулік? Әрине, жердің барлық жерінде бірдей 24 сағат. Жақсы. Енді экранға қарасақ. Ауыстыр жүрген. Ауыстыр жүрген. Қайтадан болсын. Нетіп жүргік. Жоғана жазылып тұрғанда екінші сұрақты сол басында жүрсін. Яғни экраннан не шықты балалар? Сағат шықты. Яғни сағаттың бүгінгі біздің сабағымызға тікелей қатысы бар. Яғни бүгінгі сабағымыз осы сағатпен тікелей байланысты деп айта аламыз. Келесі сабағымыздың негізгі мақсатына келетін болсақ, мәтіннен негізгі және қосымша ақпаратты анықтаймыз. Және екіншісі төл сөз дегеніміз не, төлеу сөз дегеніміз не, және автор сөзін қалай ажыратамыз, сол туралы сұрақтарға жауап алатын боламыз. Жақсы. Қазір ең бірінші астрономия дегеніміз не? Соны біліп алайықшы. Астрономия дегеніміз бұл аспан денелерін зерттейтін ғылым саласы. Ең бірінші адамдар сағат пайда болмай тұрғанда уақытты қалай анықтаған? Әрине, аспан денелерінің қозғалысы арқылы уақытты анықтаған болатын. Яғни аспан денелерінің қозғалысы, жұлдыздардың қозғалысы арқылы уақытты анықтап, жыл мезгілдерін анықтап отырған болатын. Қазір мен сендерге құм сағат туралы біраз мағлұмат берейін. Ең бірінші адамдар сағат пайда болмай тұрғанда осындай құм сағатты пайдаланған тұғын. Құм сағат осындай екі жағында шыны сауыттан тұратын және тар мойны бар зат. Яғни жоғарғы жағындағы құмның төменге сырғу арқылы белгілі бір уақытты анықтаған. Яғни құм сағаттың өзінің де 2 минуттық, 3 минуттық, тіпті 20 минуттық түрлері де пайдаланылған екен. Бірақ бұл құм сағатты пайдалану адамдар үшін қолайсыз болды. Неге? Өйткені белгілі бір уақыт аралығында мына жоғарыдағы жоғарыдан төмен қарай құм сырғып біткен кезде бұны кері қарай айналдыру керек болады. Бұл әрине адамдар үшін қиындық тудырды, қолайсыздық тудырды. Сондықтан құм сағатты пайдалану көбінесе қолайсыздық тудырғаны белгілі. Бертін келе тура осындай пішінде су сағаты пайда болды. Су сағаты да тек құм сағаты сияқты тек қана құмның орнында су пайда болды. Ол да белгілі бір уақыт аралығында жоғарыдан төмен қарай тамшылау арқылы белгілі бір уақыт аяқталып отырды. Аяқталғаннан кейін оны да төменнен жоғары қарай ауыстыру керек болды. Бұл да адамдар үшін қолайсыздық тудырды. Кейіннен осы астрономия ғылымының даму арқасында Франция елінде механикалық сағаттар пайда болды. Бұл сағаттарды пайдалану бізге сонымен қатар барлығына да өте қолайлы болды. Келесі видеода осы сағаттар туралы бейнебаянды тамашалайық. Қандай сағат түрлері бар? Олар қашан пайда болды, неден жасалды деген сұрақтарға жауабымызды алайық. Сіз ертедегі адамдардың уақытты қалай ажыратқанын білесіз бе? Әлемде ең алғаш адамдар уақытты күннің қозғалысы арқылы білген. Мәселен, жерге таяқша қадап, оған уақыт бірлігін тізбектеген. Таяқшаға түскен көлеңкенің жылуына қарай адамдар уақытты анықтаған. Уақыт өте келе күн сағаттарының көлемі ұлғайып, піл сүйегінен, бағалы бұйымдар мен қымбат ағаштардан жасала бастады. Тіпті адамның өзімен бірге алып жүруіне ыңғайлы
қалты сағаттары да пайда болды. Бірақ адамдарға күн арқылы уақытты білу қиынға соғатын болды. Себебі күн сағаттар арқылы уақытты тек күн шыққанда ғана біле алады. Біздің заманымызға дейінгі 400 жыл бұрын әйгілі ғалым Платон су сағаттарын ойлап тапты. Зерттеушілердің дәйегінше Қытайда су сағаттарды 4 жыл бұрын пайдаланған екен. Мұнда бір құтыдан екіншісіне тамшылап аққан суға қарап, уақытты шамалаған. Қызығы, мектептегі қоңырау мен күнделікті қолданып жүрген шырылдауық сағаттар да осы су сағаттарға қарап құрастырылған. Бұл сағат 2 құтыдан тұрады. Бір құтыдан екіншісіне өткен су бос кеңістікке ауа ағыстырады. Ауа арқылы белгілі бір уақыт аралығында сырнайдан әуелеген музыка пайда болады. Міне, осыдан бері адамдар сағаттың көптеген түрін шығарып келді. Ал ең үздік сағат үлгілері бүгінде әрине Швейцария шеберлері жасайды. Сағаттың шығу тарихы жайында мәліметтің бір парасы осындай. Уақыттың қадірін біле жүріңіз. Жақсы, біз осы бейнебаяннан сағат туралы бірнеше мәлімет алдық деп ойлаймын. Енді сағат түрлерін сәйкестендіру ойынын ойнайық, иә? Келесі. Бізде экранда сағаттың бірнеше түрі белгіленген, иә? Осыны енді сәйкестендірейік. Ең бірінші құм сағаты. Осының ішінде құм сағаты қайда? Күн сағаты бар, су сағаты бар, телефон сағаты бар. Телефон сағаты міне осы. Күн сағаты. Келесі қол сағаты. Міне жаңа айтқан су сағаты, иә, құм сағатына ұқсас дедік оны. Келесі. Міне біздің құм сағатымыз. Қабырға сағаты. Келесі. Оятқыш сағат. Және сағат, оятқыш сағат. Енді тексерейік. Барлығын дұрыс таптық. Осы суреттен көріп тұрғанымыздай, біздің күнделікті қолданып жүрген сағаттың да бірнеше түрі бар екенін білдік, иә? Жақсы. Келесі. Енді мына мәтінді оқып, мәтіннен негізгі және қосымша ақпаратты анықтайық. Арғы ата-бабаларымыз аспан денелерін зерттеп, аса құнды еңбектер жазған. Орта Азияның ұлы астрономдары қатарына Әбу Насыр әл-Фараби, Омар Хайямды, Әбу Райхан әл-Бируниді, Мұхаммед Тарағай Ұлықбекті жатқызамыз. Әл-Фарабидің мол рухани қазынасының ішінде астрономияға қатысты еңбектері де көп. Ал әл-Бируни Орта Азияда жыл санаудың 2 жүйесі болғанын анықтаған. Уақытты есептеу әдістері жыл мен ай, апта мен күн есептері туралы айтқан. Омар Хайям күнтізбені дәл жасаған. Күнтізбедегі жыл басы 22 наурызға сәйкес келеді. Ұлықбектің үлкен ерлігі Самарқанда үлкен астрономиялық обсерватория салдырып, жұлдыздардың жаңа тізбегін жасауы. Яғни бұл мәтіннен біз қазір негізгі және қосымша ақпаратты анықтайтын боламыз. Келесі, мәтіндегі негізгі ақпараттар, яғни нақты ақпарат бұл ата-бабаларымыз аспан денелерін зерттеп, құнды еңбектер жазған. Бұл нақты ақпарат, иә? Ал келесі нақты ақпарат Орта Азияның ғалымдары бұл Әбу Насыр әл-Фараби, әл-Бируни, Омар Хайям және Ұлықбекті жатқызамыз. Келесі қосымша ақпарат осы ғалымдарымыздың еңбегі не туралы сол берілген. Яғни мәтіндегі қосымша ақпараттар Омар Хайямның жыл санауды яғни Омар Хайямның күнтізбені дәл жасағаны, оның күнтізбенің наурыздың 22-сіне дәл келетін туралы айтылған. Сонымен қатар Ұлықбек Самарқанда үлкен астрономиялық обсерватория салып, жұлдыздарды тізбегін жасаған болатын. Жақсы, енді келесі тілдік бағдарға кезек берейік. Тілдік бағалар бүгін біз төл сөз, төлеу сөз және автор сөз туралы білетін боламыз. Төл сөз дегеніміз сөйлеушінің өзінің сөзі арасында
басқа біреудің сөзін ешқандай да өзгертпей келтіруін төл сөз деп атаймыз. Ал төлеу сөз дегеніміз бұл сөйлеуші өз сөзінің ішіне біреудің сөзін өз сөзімен өзгертіп, бірақ мағынасын сақтап жазған сөзін төлеу сөз дейміз. Төлеу сөзде көбінесе автор сөзінде де көмекші етістігі қолданылады ғой. Оны төлеу сөзге айналдырғанда, оның де көмекші етістігінің орнына айтты, сөйледі, сұрады, бұйырды деген етістіктермен алмастырып айтатын боламыз. Оны қазір мысал келтіру барысында дәлелдейміз. Келесі автор сөзі бұл төл сөз бен төлеу сөзі де екеуін де жеткізетін сөзді айтамыз. Яғни төл сөзді кімнің сөзі екенін, кімге қаратылып айтылғаны туралы айтылғандығын айқындап тұрады. Ал төл сөз бен автор сөзін байланыстыратын де етістігінің бірнеше формалары бар. Яғни деп айтты, деді, дейді, дегендей, демекші деген сияқты де етістігінің әртүрлі формалары қолданыла береді. Енді мысалмен дәлелдейік. Келесі, мысалы, мен жарыста жеңдім, деді Алмас. Осы сөйлемде төл сөз бұл Алмастың сөзі, яғни мен жарыста жеңдім. Бұл төл сөз, яғни бұл Алмастың сөзі. Келесі автор сөзі деді Алмас. Бұл автор сөзі, яғни төл сөз бен автор сөзін байланысып тұрған сөз де көмекші етістігі. Келесі, осы сөйлемді енді төл сөз сөйлемді төлеу сөзге айналдырайық. Бұл мен жарыста жеңдім, төл сөзді сөйлем. Енді келесі сөйлемде төлеу сөзге айналып тұр. Яғни де етістігі айтты деген сөзбен алмасып тұр. Жаңа айтып өткендей айтты, сұрады, бұйырды деген сөздермен алмасып келіп тұр. Алмас жарыста жеңгенін айтты. Яғни сөйлемнің мағынасы сақталып тұр ма? Әрине сақталып тұр. Яғни біреудің сөзінің мағынасы сақталады және өз сөзімізбен жеткіземіз. Бұл төлеу сөз. Енді мен сендерге қазір сөйлем берейін, төл сөз сөйлем. Сол сөйлемдерді төлеу сөзге айналдырайық. Енді мен сендерге 3 сөйлем берем. Төл сөзді 3 сөйлем. Соны төлеу сөзге айналдырайық. Жаңағы ережені пайдалану арқылы төлеу сөзге айналдырамыз. Бірінші сөйлем: мен ғарышкер боламын дейді Мақсат. Яғни Мақсаттың сөзі төл сөз. Келесі сөйлем: автобус күтіп тұрмын деді Ағай. Бұл жерде Ағайдың сөзі төл сөз. Автобус күтіп тұрмын Ағайдың сөзі. Бұл кімнің кітабы деп сұрады мұғалім. Бұл жерде мұғалімнің сөзі төл сөз. Мына жерде де көмекші етістігі әртүрлі формада келіп тұр. Дейді, деді деп сұрады. Келесі тексерейік өзімізді. Бірінші сөйлем: Мақсат өзінің ғарышкер болатынын айтты. Дұрыс па балалар? Әрине дұрыс. Өйткені де етістігі айтты деген сөзбен алмасып келіп тұр. Келесі: Ағай автобус күтіп тұрғанын айтты. Яғни Ағай автобус күтіп тұрғанын айтты деп Ағайдың сөзін өз сөзімізбен жеткізіп тұрмыз. Келесі сөйлем: мұғалім бұл кітаптың кімдікі екенін сұрады. Яғни деді деген етістіктің орнына сұрады, айтты, бұйырды деген сөздермен алмастырып айтуға болады дедік. Бұл жерде сұрады деген сөзбен алмастырылып айтылып тұр. Жақсы. Енді бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында бірнеше сұрақтарға жауап берейікші. Келесі ғажайып сандар әдісі арқылы сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бастаймыз. 4-ші сұрақты бастайық. Төлеу сөз дегеніміз не? Есімізге түсірейік. Төлеу сөз дегеніміз жазушының біреудің сөзін өзгертіп беруі. Бөгде біреудің сөзін өз сөзінде өзгертпей беруі. Жазушының я сөйлеушінің сөзі біреудің сөзіне түсінік беретін сөз. Яғни жазушының біреудің сөзін өзгертіп беруі. Дұрыс. Келесі сұрақ: төлеу сөз бар сөйлемді анықтаңыз. Яғни төлеу сөз дегеніміз не? Соны есімізге түсіреміз. Біреудің сөзін өзгертіп айту. Жаңағы сөйлемдерді өзгерткендегі есімізге түсіреміз. Осында досым шетелге оқуға баратынын айтты. Осында деді деген етістіктің орнына айтты деген көмекші етістікпен алмастырамыз дедік. Демек, осы нұсқасы дұрыс. Келесі:
Төз сөз сөйлемнің қай бөлігінде келген, яғни біреудің сөзі өзгертілмей алынған. Бұл жерде Ыбырай Алтынсарин былай деген. Ыбырай Алтынсариннің сөзі автор сөзінен кейін тұр. Яғни автор сөзі одан кейін барып, төз сөз автор сөзінен кейін тұр. Келесі сұрақ. Біреудің сөзін бұлжытпай, өзгеріссіз беретін сөзді анықтаңыз. Яғни біреудің сөзін ешқандай өзгеріссіз жеткізу, бұл әрине дұрыс айтасыңдар, төз сөз. Келесі сұрағымыз. Берілген сөйлемнің сызбасын табыңыз. Абай байқап сөйле деді. Бұл жерде төз сөз автор сөзінен кейін тұр. Автор сөзі, төз сөз, автор сөзі. Мына жерде лип белгісі бар екен, ұмытпаймыз. Бұл жауабы дұрыс. Жақсы. Келесі соңғы сұрақ. Төз сөздің алдынан автор сөзі келсе, қойылатын белгіні көрсет. Жаңа бізде мысалымызда келді, бірінші автор сөзі болды, одан кейін әрине қос нүкте қойылады. Өте тамаша балалар. Бүгінгі сабақта біз төз сөз туралы біраз мағлұматтар алдық. Жақсы, ендеше бүгінгі сабаққа кері байланыс берейік. Кері байланысты әр бала өзі дауыс беру арқылы береді. Яғни бүгінгі сабақ төз сөзді, төлеу сөзді түсіндік па, сол бойынша өзіміз дауыс береміз. Дауыс бергенде мен түсіндім, сабақтың барлығы түсінікті, немесе сұрағым бар, болмаса түсінбедім. Осы үшеуінің біреуін таңдау арқылы кері байланыс береміз. Жақсы, назарларыңызға рахмет.